Бәрін жинап. Не болды, Айлин? Мынаның ішінде себен бар екен. Ей, мына коробка қайдан келді? Далада ойнап жүрген едіңдер ғой. Ішінде лабубу. Ей, тоқта. А, ей, Айлин, лабубу бізге сыйлық тастап кеткен ба? Иә. Айлин, Ләйсан, қайдан тауып алдыңдар оны? Аяқтан. Аяқтан. Воротаның сыртынан ба? Иә. Кім тастаған, білмейсің ба? Білмеймін. Е, мына ішінде тағы лабубу жүр ғой, Айлин. Алдындағы сияқты злой лабубу емес па? Иә, алдына. Ё-моё, қорқып тұрмын. Не істейміз? Мына лабубуды аламыз ба? Бұны алсақ, тағы бірдеңе болып кетпесін. Алдында бір жерге түсіп кеткен едік қой. Иә, түсіп кеткен едік, жап қояйық сосын. Точно? Иә. Жүрші, мына жерге шығаршы, үйге кіргізбеші, жүрші. Мә, свет өшіре қойып қой. Мә, тоқташы, мына жерге хат жазып қойған ғой, иә, печати бар. Точно мына лабубу жіберген ғой, Айлин. Не істейміз енді бұны? Иә, не Сен істейміз? Әр кезде алып келе береді екенсің да лабубу. Тағы да сыйлық беріп жіберген ба саған сонда? Иә, тастай жіберген. Ашамыз ба, Ләйсан? Давай, ашып көрейік онда, лабубуды алып көрейік. Кешегі сияқты Лабубуды розовый ал. болып қалмасын. Ё-моё, Айлин, не қылды өзі? Не болып кетті? Қайда келдік? Орманға? Орманға. Ағаштар бар, орман ғой мына жер. Жаңағы лабубуның ішінде, коробканың ішіне кіргенде, осы жерге түсіп кеттік па? Не болды? Айлин, сен мына жерде болғансың ба? Мен бірінші рет осы жерге Жоқ, келіп тұрмын. болмадым. Бірінші рет деп тұрмын мен де. Мә, қай жер мынау? Жүрші, ана жерлерді көрейік, кеттік. Я, Айлин. Ал. Я, қай жаққа келіп қалдық? Жүрші, ар жақтарды көрейікші. Ләйсан, сен білесің ба, қайда келдік? А, орманға ма? А, паркке. Парк, орман ғой мынау. Қарасай ағаштарын, Айлин, андай ағашты қарасайшы. Ужас, мынау қандай, шаш сияқты ма? А, шаш сияқты ғой мынау. Ей, ай, Ләйсан, мынаны қарасай, ағаштарды. Мынаны қарасай, менің қолым жетеді еще ана ағаштың жапырағына. Достар, короче, достар, жаңа біз сіздерге айттық қой, біреу бір лабубу, короче, есікті тоқылдатты да, коробка тастап кетті есіктің алдына. И біз ол коробканы ашып көрген едік, сразу осы жерге келіп қалдық, иә. Бізді, значит, Айлин, мен түсіндім. Иә, а? Лабубу бізді орманға әкеп, орманнан қашып шығыңдар деген ғой. Бізді адастырып жіберді ғой, Айлин. Мына жақтарды көрейік енді, жай көрейік. Е, Айлин, бізге жол табу керек шығатын. Иә. Жол қайда? Мына жерде жол бар. Айлин, жүр, іздейік. Мына жақтарда жол бар ма? Кеттік, көрейікші, жүрші. Ләйсан, кел, сен қазір лабубу әкетіп қалады. Бері кел, бол, жүгір. О, Айлин, я, жол жоқ қой, бітті, жол жоқ. Достар, қараңдар. Я, мына жерде, короче, Сабақ. забор мына жер, Айлин. Забордан өте алмаймыз. Қараңдар, достар, көрдіңдер ма? Ана жер забор, шығуға жол жоқ. Осы жерден енді бізге есік табу керек, Айлин. Иә. Тез табу керек, ойлану керек. Кілт бар ма ана жерде, ағаштардың артында, ағаштардың астында кілт бар шығар, мына заборды ашатын? Достар, бізге көмектесіңдер, комментарийға жазыңдар, комментарийға жазыңдар, если кілт көретін болсаңдар. Кеттік, ар жақтарды іздейік. Мына жақ ауытады ғой, ине ғой мына жақ. А, түрме ма, бірдеңе шығар, Айлин. Ол жақта тек лабубулар бар шығар. Мына жерде кілт па? Кілт емес. Жүр, кеттік. Мама, міне. Не, бұл жерде де жоқ. Кеттік, жүр, іздейміз ар жақтардан. Бізге тез, срочно. Айлин, мына жерде мынандай ағаштар көп екен, иә. Шаш сияқты ма, қандай? Шаш сияқты ғой. Мама, ана қимылдады. А? Қимылдап жатыр. А, өзі, достар, қараңдар, қимылдап жатыр. А, достар, көрдіңдер ма? Өздері қимылдап жатыр ма, Айлин? Қайқа келіп келдік біз? Айлин, қалай табамыз? Бізге енді жол керек қой шығатын. Кеттік, тез табайық. Достар, қараңдаршы, қай жерге келдік, білмейміз. Жол жоқ, короче, есік жоқ ашатын, шығатын жол жоқ. Лабиринт, Айлин, бұл жер лабиринт. Лабиринт? Иә, қарсы вообще жол жоқ, тек қана парк, ормандар, ағаштар. Кеттік, жүр. Ана жерде не бар екен, жүр, көрейікші. Анау не, балдар ойнайтын ба? Кел, кел, бізге тез мына жерлерден кілт табу керек. Мына жерде де жол жоқ. Айлин, қарашы. Айлин, бері кел, абайла, құлап түспе. Ойбай, мама, мынау қандай, қандай? Мынау ине ғой, мынау ине, ине. Ананы қараңдар, достар. Короче, мына жерде Ойнайтын жер. Ойнайтын жер. Айлин, мына жерге балдарды қамап қояды да, ана жерге балдарды қамайды, короче. Жоқ, мама, қамамай, жабық тұр да, ішіне жерде көріп кіреді да, одан жақта бір бала ойнап жатады да, одан кейін жеп қояды. Осы жерге ойнаған балалар жеп қояды. Жеп қойған ғой, қараса, бір бала жоқ қой. Барлық баланы жеп қойған ба сиреноголовый сонда? Қойған. Ё-моё, не істейміз енді? Қайдан табамыз кілт? Ойлан, Айлин. Ей, ине ма? Иә. Қолың қанап кетпесін. Ине емес те ғой, жабық. Достар, короче, біз адастық, бізге үйге қайту керек. Айлин, қалай қайтамыз үйге? Үйге қалай қайтамыз? Ойлан, ойлан. Айлин, қарасай, мынаны қарасай, мына бірдеңе таптым. Мына жерге Лабубудан қашып, мына жерден құлаған ғой, көрдің ба? Иә, құлаған. Айлин. Иә, мама, қайға келіп қалдық біз өзі? Мына жерден, қарасай, короче, мына жерді басқанда Иә, мына жерде құлаған. Иә, Көрдің ба? Құлаған. Мына Иә, жерде көрдім. сырғанап кеткен ғой балдар. Иә, Аны көрдің ба, іздерін көрдің ба? Иә, шығып кеткен, иә. Иә, қашам деп ойлаған ғой осы жерден, Айлин. Иә, қашан деп ойлаған. Ё-моё, кеттік, жүр, ар жақты көрейік енді. Айлин, кеттік, жол табу керек бізге, жүр. Достар, көрдіңдер ма? А зачем қаяқта өзі? Ләйсанды алып кетті ма, не, Лабубу сиреноголовый? Ол артымызда жүреді ғой. Артымызда жүреді ма, не? Иә, артымызда. Жоқ, Ләйсан артымызда келе жатқан еді ғой, қайда кетті? Иә, қайда кетті өзі? Сиреноголовый жүр, значит, Айлин, бұл жақта. Не істейміз енді? Иә, Қалай не табамыз? істейміз? Енді Ләйсанды алып кетті ғой, жеп. Еще бізге енді Ләйсанды Тамақ тап. істеуге кетті, тауық істеуге кетті. Ләйсанды жейді ма сонда? Тиктоктан көріп жүрмін мен. Бір қолын алды да, езеді да, и аузын бойды салады, сорпа қылып істейді. Мама. Нан Айлин. қылып істейді еще. Кеседі еще Ләйсанды. Кеседі ма? Енді бізге, Айлин, бізге енді Ләйсанды да табу керек и жол табу керек үйге қайтатын. Кеттік, тез іздейік. Кеттік, іздейік, жүр, мына жақтардан іздейік. Ой, достар, короче, білмейміз, біз қайда жүрміз. Мынандайлар не, мынандайлар? Я, мама, ана жерге түсіп кетесің ғой, короче. Бізге осындай табу керек та, Айлин. Осындайға, может, кірген кезде үйге қайтатын шығармыз, коробканың ішінен шығамыз қайтадан. Иә, қайтадан шығамыз. Иә, жүр, кеттік, іздейік. Мен таптым. Кіріп көрші. Жоқ, ол жер емес, көрдің ба? Онда nasıl? Кәні. Қорқамын мен. Айлин, мынау не байлап қойған? Иә, не байлап қойған? Айлин. Ау. Мына жерді ұстайды да, бүйтіп түскен ғой, бүйтіп түскен мына жерге. Қарасай, достар, мына жерді точно. Мен басайын ба? А, жоқ, ол жер емес. Айлин, бері кел. Достар, короче, мынаны бүйтіп ұстайды да и бүйтіп. Ну, тасташы. Мама, Айлин, мен түсіп бара жатырмын, түсесің ба, а? Тасташы, мына тастап неге алған? Осы тастармен түседі, қара, жол істеп қойған ғой. Жүр, кеттік онда, басқасын ар жақтан көрейік.